отыр, соны оқып беруге алдымен рұқсат етіңіздер. Құрметті қауым, белгілі биыл белгілі мемлекет және қоғам қайраткері Заманбек Нұрқановтың туғанына 80 жыл толды. Тәуелсіз Қазақстан тарихында ел мүддесі үшін аянбай еңбек еткен азаматтар аз емес. Заманбек Қалабайұлы осындай тұғырлы тұлғалардың бірі. Ол егемендіктің алғашқы кезеңінде көптеген жауапты қызметті абыроймен атқарды. Мемлекеттігімізді нығайтуға айрықша атсалысып, өңірлерді өркендетуге зор үлес қосқаны даусыз. Ұлт перзенттерінің есімін ел жадында жаңғыртып, еңбегіне лайықты баға беру ұрпақ парызы. Осы орайда Зәкеңнің туған жері Алматы облысының Кеген ауданында оған ескерткіш орнату және Алматы